2022 жылдың қараша айында елімізде кезектен тыс президент сайлауы өтті. Бұл саяси додаға түскен 6 кандидаттың сайлауалды бағдарламаларымен танысқаннан кейін жұрт арасында біраз әңгіме айтылды. Президент болуды көздемеймін деген кандидат сөзі, сынып тұрған жілікті шаққан екінші біреуі ел арасында қызып талқыға түсті. Ал 11 қараша күні дәл осы 6 кандидат өз электоратына үндеу жасауға мүмкіндік алды. Кандидаттардың теледебатында не айтылды? Қалай айтылды, оған семиотикалық шолу жасап көрелік. Семиотика адамзат қоғамына қызмет ететін салалардағы табиғаттағы ақпараттың сақталуы мен қабылдануына қатысты әртүрлі таңбалық жүйелердің құрылымы мен қызметінің жалпы мәселелерін зерттейтін ғылыми пән. Семиотика белгілер мен белгілер жүйесін зерттейді. Кең мағынада семиотикадағы кез келген нәрсені мәтін ретінде түсіндіруге және қабылдауға болады. Ол мәтінді бірнеше деңгейде қарастырады: семантикалық, яғни символдық, синтаксистік, жүйелік және прагматикалық. Медиадағы жеке белгілерді де, олардың комбинациясында, олардан қалатын әсерді де талдай береді. Бүгінгі біз мысалға алып отырған теледебатта бұл кандидаттардың сөзімен қоса тұрысы, әрекеттері мен мимикасы. Ендеше бастайық. Бүгінгі таңда, бүгінгі уақытта халқымыздың ең басты талабы қандай? Ол әділдік. Президенттікке үміткер Қасым-Жомарт Тоқаевтың сенімді өкілі ретінде мәжіліс спикері Ерлан Қошанов сөз алды. Ол: «Қадірлі отандастар, алдағы 7 жылда Қазақстан қандай болады? Қасым-Жомарт Тоқаевтың бағдарламасы осы сауалға толық әрі нақты жауап береді», деді. Бүгінгі таңдағы халқымыздың ең басты талабы қандай? Ол әділдік. Бағдарламаның негізгі өзегі де осы. Біріншіден, әділетті қоғам. Екіншіден, әділетті экономика. Үшіншіден, әділетті мемлекет. Жалпы Тоқаев стратегиясының әділет сөз аясында құрылуы тегін емес. Назарбаев кезеңінен кейін де, қанды қаңтардан кейін де қоғам биліктен тек әділет сұрап келеді. Халықтың осы мұңын дөп басқанымен нақты қандай қадамдар жасалатынын айта алмады. Не бұл сөзді мән емес сән ретінде пайдаланды, не мәннің ашылуына дебат форматының 3 минуттық лимиті кедергі болды. Құрметті отандастар, мен Қарақат Әбден ел президенті айқындалатын додаға әлеуметтік бағыттағы бағдарламамен қатысып отырмын. Бағдарламамды қазақ үшін қастерлі ұғым шаңырақтан тарқатамын. Сол шаңырақтың астындағы баланың, әке мен шешенің, ата мен әженің бақуатты өмір сүруін мақсат еттім. Келесі сөзді кандидат Қарақат Әбден алды. Бағдарламамды қазақ үшін қастерлі ұғым шаңырақтан тарқатамын деді. Десе де бүгінгі нақтылықты талап ететін заманда көркемдеу мен әсірелеуден алшақ болған жөн деп ойлаймын. Объективті баға беру мүмкін емес. Киелі, қастерлі, қасиетті деген ұғымдарды танымы саналуан тұтас мемлекеттің аудиториясына бағдар ғып берерде абайлау керек секілді. Қарақат ханым өз бағдарламасын отбасы институты мен сол отбасы мүшелерінің құқығына арнаған. Біздің болашағымыз балалар мен жастарға көп көңіл бөлінген. Еңбекте деген сәбиден еңкейген шалға дейін көмек көрсетеміз деп уәде берді. Келесі спикер ауыл партиясының атынан түсіп отырған Жигули Дайрабаев алдыңғы екі кандидаттан сөзі басталмай жатып ерекшеленіп үлгерді. Уақыттың тығыздығына байланысты қағаздан оқуға мәжбүр екендігін айтып, көрерменнен кешірім сұрады. Ол мемлекетіміздің даму моделін үш бағытта көретінін айтты. Соның ішінде цитата: «Тек біздің ұлтымызға тән дала демократиясының принциптерін орнату». Меніңше, бұл логика тұрғысынан қате әрі мүмкін емес шешім. Бірінші кезекте дала демократиясы деген ұғым тек қазаққа тән деу қате түсінік. Дала демократиясының негізін қалаған ғұндар десек, қазіргі қазақпен қатар маңғол, ноғай сынды бірнеше ұлтта аталуы керек. Себебі далалық демократияның тамыры қазақ-қазақ болған уақыттан қайда терең кетеді. Нарыққа қарық боламыз деп осы құндылықтарды жоғалтып алдық деген сөз де қисынсыз. Жаңа заманда демократияның бұл түріне жүгінуде қаншалықты дұрыс? Жалпы әдемі сөзді өрнектеп, теңеулерді тізбектеген Жигули мырза әр нәрсенің басын бір шалғанымен мардымды еш нәрсе айтылмаған сияқты. Әлде 20 секундтай бар. Жигули мырза, 15 секунд бар, айтып қалыңыз. Это время для аудитории, которая сейчас поддерживает. Ауыл еңбеккерлері жасасын.
Нурлан Өвесбаев кандидаттардың ішінде ең есте қалар эмоцияға толы сөз сөйледі. Қолдары мен сұқ-саусақты белсенді пайдаланған ол, жемқорлар мен олигархтар мен күресу туралы айта келіп, билік өкілдері арасындағы теңдікті де тілге тиек етті. Әр тезисін баса айтамын, қайталаймын сынды сөздермен күшейтіп отырды. Парламенттік, президенттік республика құруға ұсынамыз. Бізге күшті және тәуелсіз бір палаталық парламент керек. Құрметті қазақстандықтар, 30 жылда 30 реформадан көп. Сыртқы саясат, қарулы күштер, цифровизация. Әрине, бұның бәрі өте маңызды. Бірақ халқымыздың бүгінгі жағдайына қарайықшы. Өкініш, күйініш, ашыну секілді эмоцияларды интонация мен мимиканың күшіне салып сөйлеген Салтанат Тұрсынбекова елдің әлеуметтік проблемаларын тізіп өтті. Десе де дәл осы кандидаттың спичін тіл мәселесі құртқандай. Қазақша екпіндете сөйлеп, біраз сұрақ қойғанын естідіңіздер, ал жауабы жоқ. Я, қандай шаралар жасалайын деп жатыр деген сұраққа жауап тек орыс тілінде. 3 минутта екі тілде сайлау бағдарламасын таныстырудың қиыншылығын анық көргендей болдық. Дорогие сограждане, моя программа открывает равные возможности для каждого казахстанца. Мүмкіндік. Соңғы 6-шы кандидаттың бағдарламасының өзегі дәл осы оғын. Қоғамдағы тең мүмкіндік. Жастармен жағдайы төмендерге жаңа мүмкіндік. Өзіме Қажыкен Мырзаның бағдарламасы ең жинақы түсінікті боп көрінді. Бірақ өкінішке қарай кандидаттың өзінен мұндай сенім байқай алмадым. Кандидаттар бағдарламасында демократия сөзі көп кезікпейді. Ең көп қолданған ауыл партиясының үміткері Жигули Дайрабаев, яғни үш рет айтқан. Ал президент әрі президентке кандидат Қасым Жомарт Тоқаевта демократия сөзі мүлде кездеспейді. Кандидаттар Қажыкен мен Дайрабаев адам құқығы тіркесін бір рет қолданған. Бірақ екеуін де елдегі адам құқығы мәселесі мазаламайтынға ұқсайды. Ал Әбден мен Әуесбаев бағдарламасында адам құқығы мәселесіне шешім ұсынбақты күлі, бұл тіркес ұшты келі жоқ. Кандидат Тұрсынбекова адам құқықтарын қорғау жөніндегі заңдарды нығайту керегін жазған. Ал Тоқаев азаматтардың құқығы мен бостандығын қорғайтын конституциялық сот, адам құқығы жөніндегі уәкіл сияқты жаңа институттардың жұмысын күшейтуге уәде берген. Тоқаев 2019 жылғы сайлау алды бағдарламасында да азаматтардың құқығын бостандығын қорғау басты міндет екенін айтқан. Алайда құқық қорғаушылардың айтуынша, елде адам құқығы бағытында жақсы заңдар қабылданғанымен іс жүзінде іске аспайды. Сөзінше президенттің билігі шектелмей, адам құқығын қорғауда шикіліктер көп болады. Елдегі сөз бостандығы мәселесін көтеруде кандидаттар тіпті ақсап тұр. Алты кандидаттың ішінде Мейрам Қажыкен ғана бір рет қолданған, ол бұқаралық ақпарат құралдарының тәуелсіз болуына биліктің төртінші тармағы деп аталу үшін қажет нәрсенің бәрін жасауға уәде берген. Тоқаевтан да сөз бостандығы тіркесін таппайсыз. Құқық сөзін қолданбайтын Қарақат Әбден де құқық туралы ең көп жазған Тұрсынбекованың да бағдарламасында сөз бостандығы туралы ештеңе жоқ. Президенттікке үміткерлердің теледебатына қысқаша семиотикалық талдау осымен тәмам. Кез келген мәтіннің екі мәні болады. Ол автордың сол мәтінге салған мәні және тыңдаушының сол мәтінен алатын мәні. Біздің айтқымыз келгені осы екеуіне де абай болыңыз. Өзіңіз айтып жатқан ақпарат пен қабылдап жатқан ақпараттың мәнін ара жігін ажырата біліңіздер.